Шымкентте бір емес екі кәсіпорынның басшылығы салық төлеуден жалтарды деп айыпталуда. Қаржы полицейлерінің мәліметіне сүйенсек, 1,5 жылдан бері бұл фирма жалған акциздік маркалар жасырылған алкоголь өнімдерін шығарып келген. Олар осындай әдіспен 4 миллион бөтелке спирттік ішімдік пен 15 миллион шарап құйылған тетрапакет жасап, қазынаға 661 миллион теңге зиян келтірген. Қазір кәсіпорын басшыларымен бірге салық департаментінің 7 қызметкері де айыпталып жатыр. Шымкенттегі ірі дүкендердің бірінің есепшісі мен Орал қаласындағы жеке кәсіпкердің де бұл былыққа қатысы бар екен. Сот отырысы енді ғана басталды, бірақ ұзаққа созылатын түрі бар. Айыпталушылар әзірге журналистерден тілдесуден бас тартып отыр.